Балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру қашанда маңызды. Себебі, үш айлық демалыс оқушылар бос уақытының айтарлықтай бөлігін алады. Осы мақсатта Америка ауданында жұлдыз сауықтыру лагері өз жұмысын бастады. Мұнда балалар түрлі үйірмелерге қатысып, шығармашылығы мен дарынын шыңдайтын болады. Жазғы лагердің ашылу салтанатына балалармен бірге аудан әкімі де қатысқан. Балалардың қуанышында шек жоқ, себебі көптен күткен жазғы демалыс басталды. Сауықтыру лагері оқушыларды қарсы алу үшін тыңғылықты дайындалып, арнайы бағдарлама жасақтапты. Мұнда балалардың ой өрісін дамытып, шығармашылық қабілетін шыңдау мақсатында түрлі үйірмелер жұмыс істейді. Ашылу салтанатында аудан әкімі балаларды оқу жылының аяқталу сәтімен құттықтап, жазғы демалыстарының қызықты өтуін тіледі. Мінекей бүгін біздің жұлдыз сауықтыру лагері өз есігін ашып отыр. Осы үлкен шарамен сіздерді баршаларыңызды шындығымен құттықтағым келеді. Сіздер мінекей оқу жылы бойы аянбай еңбек етіп, оқып, ілім, білім алып, мінекей жазда келді. Осы жазда жақсылап сіздер демалсын деп, күш жинасын деп, мінекей осы сіздерге ашылып отырған осы сауықтыру лагері. Сондықтан баршаларыңызды осы лагерде қызықты күндеріңізді өткізулеріңізді тілеймін. Демалыс орталығында полиция инспекторларымен күнделікті кезекшілік бекітіліп, біріккен жұмыстар жүргізіледі. Сонымен қатар түрлі концерттік бағдарламалар мен мерекелік кештер ұйымдастырылып тұрады. Балалардың денсаулығын нығайту мақсатында спорттық шаралар өткізіледі. Лагерге демалушылар 5 мезгіл тамақпен қамтылған. Жұлдыз сауықтыру лагерінде балалардың қауіпсіздігі тиісті деңгейде қамтамасыз етілген. Ғимараттарда бейне бақылау камералары орнатылып, онда барар жолда су қауіпсіздігі сақтау туралы баннерлер ілінген. Лагер 22 шілдеге дейін жұмыс істейді. Лаура Әбдіқадырқызы, Еркін Жасыбаев, Қазбек Камал, Жамбыл Ньюс.